хабарымызды жалғастырамыз павлодар ауданына қарасты чернорецк ауылына Креберстегі алып қақпаның бір бөлігін көмір тиеген камаз көлігі құлатып кетті полиция департаментінің хабарлауынша 34 жастағы ауыл тұрғыны көлікті басқара алмай қалған сараптама қортындысы жүргізушінің ішімді ішпегенін көрсеткен оқиғадан зардап шеккен ешкім жоқ аталған факті бойынша жүргізуші әкімшілік жауапкершілікке тартылады барлық материалдар сотқа жіберілді Бектігі төрт метр қақпа 1970 жылдар орнатылған ал 2007 жыл қызыл кірпішпен қайта қапталған кейіннен жөндеу жұмыстары да жүргізілген келтірілген залал 2 миллион теңгеден асып түсет. ауыр жүк көлігінің жүргізушісі шығынды өтеуге міндеттеледі Айыл рахымжанова әмір ерланұлы ерті сақпарат.